Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен шоколад лайм пирогының рецептімен бөлісетін боламын. Салмасы қайнатпалы кремнен шоколад қосылып жасалатын бұл пирог өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, арнамнан алыстамай, видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен қайнатпалы крем дайындаймыз. 6% сүтімізге жұмыртқаның сарысын және де жүгері крахмалына қантты араластырып қосамыз. Бір араластырып алып, баяу отқа қоямыз. Баяу отқа қойып, венчикпен осылай үзбей араластырып тұрамыз. Біртіндеп осылай қоюлана бастайды, әбден қоюланған сәтте оттан түсіреміз. Ыстық күйінде ірімшігімізді шоколадты микроволновкада ерітіп қосамыз және де блендердің көмегімен барлығын бір қалыпқа келтіргенше езіп араластырып аламыз. Лаймның согын қосып, тағы бір араластырып аламыз. Пирогтың қамырын дайындауға кірісеміз. Жұмыртқаның сарысына бөлме температурасындағы сары майымызды қосып, бір араластырып аламыз. Және үстіне қантымызды қосып, тағы араластырамыз. Үстіне ірімшігімізді қосып, тағы бір араластырамыз. Електен өткізілген ұнымызға қопсытқышымызды қосып, араластырып, жұмыртқалы массамызға қосамыз. Барлығын жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр етіп илейміз. Бір дана лаймның цедрасын, яғни сыртқы қабығын үккіштен өткізіп қосамыз. Грек жаңғағын үгітіп қосып, тағы бір араластырып аламыз. Дайын болған қамырымызды екіге бөліп, бір бөлігіне какао араластырамыз. Дайын болған қамырымызды формамызға кезектестіріп жайып шығамыз. Осылай қолымызбен басып формаға қамырды келтіреміз. Үстіне дайын тұрған салмасын салып, тегістейміз. Шетінде артық шығып тұрған қамырларды қолымызбен осылай басып шығамыз. градуста 30 минут пісіреміз. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Тек формадан суығаннан кейін ғана босатамыз. Міне біздің құйылмалы пирогымыз шоколад лайм пирогы дайын болды. Өте дәмді болып шығады, нәзік, қамыры да, салмасы да өте нәзік болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызды қуантыңыздар. Сіздермен болған Кәмшат, егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.